Жалғастырамыз. Тарих түгенделіп жатыр. Шымкенттің қақ ортасынан алаш арыстарына арналған ескерткіш еңсетіктеді. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай ұйымдастырылған салтанатты жиынға қала әкімі Мұрат Әйтенов қатысты. Гранитпен қапталған тұғырға алаш арыстары деп жазылған композициялық мүсін қаланың орталық саябағының кіреберісінен бой көтеріп отыр. Олар елінің азаттығы мен өркендеу жолында қызмет етті. Атамекен туған жердің тұтас сақталуына сеп болды. Төл әдебиетіміз бен мәдениетімізді бұрын соңды болмаған деңгейге көтерді. Ұлт азаттығы үшін аянбай күресті. Алаш арыстарына қойылған ескерткіш дүйім жұрттың қолдауына ие болды. Жиында сөз алған әкім Әйтенов тағылым түйер шараның мән маңызына тоқталды. Ескерткіш алаш орда қайраткерлерін мәңгі есте сақтауға өз септігін тигізу деген сенімдіміз. Олар өз халқының болашағы үшін күресіп, өмірлерін бостандық үшін құрбандыққа шалды. Тарихтан терең сыр шертетін еңселі ескерткіш құтты болсын. Егемендігіміз еркін, тәуелсіздігіміз тұрғын болсын. Мұнан соң қала әкімі Мұрат Дүйсенбекұлы, қалалық мәслихаттың хатшысы Бахадыр Нарымбетов және желтоқсан оқиғасына қатысушы Сәбет Исабековтер ескерткішті салтанатты түрде ашты. Жиналған қауым гүл шоқтарын қойды. Зиялы қауым өкілдері сөз сөйлеп, алаш ардақтыларының тәуелсіздік жолындағы өлшеусіз еңбек туралы бөлісті. Бұл жерде енді мүсіншілердің де идея авторларының да үлкен еңбегі, олардың барлығы да құрметтелу керек. Жалпы бұндай ескерткіштер жақында ғана Қазығұрт ауданындағы Сарыпқана елді мекенінде де ашылды. Ол енді көпшілік өте бір риза болды. Міне, мен ойлап отырмын, бұл қаланың қақ төрінде осындай саябақта ашылуының өзінде де үлкен мән бар. Себебі осында кезінде санау созақ көтерілісі кезінде коммунарлардың жерленген жері еді бұл жерлер. Міне, мына жерде гүл шоқтары жаңағыдай лаулаған кішкене ескерткіш болатын, соның алдына келіп пионерлер, комсомолдар келіп гүл шоқтарын қойып жатушы еді. Мынау алаш партиясы мен алаш үкіметінің құрылғанына 100 жыл болды. Сол кезде алаш қайраткерлері Қазақ газеті 18-ші жылы жабылды. Қазақ газеті жабылғаннан кейін 20-шы жылы Ақжол деген газет ашылды. Айта кетейік, көп фигуралы композицияда алаш қайраткерлерінің бейнесі тұтас бейнеленген. Ортада алаш партиясының көсемі Әлихан Бөкейханов, жанында Әлімжан Ермеков, Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы, Мұхамеджан Сиралин, Жақанша Досмұхамбетов және Халел Ғаббасов та бар. Енді мен бір пікірімді айтайын. Біз алаш зерттеп жүрген алаш орталығы бар. Астанада Евразия университетінің, соның директоры бар, Сұлтанхан Аққұл дейтін ғалым жігіт қой осы. Ол кісінің кітабы шықты, кітабын шығаруға көмектестім жаңа айтып отқан. Соны сол кісімен кеше хабарласып едім, мына көңіл толмай отыр. Себебі сәл бұрмаланған Мұхамеджан Сералин дейтін кісі, мысалға, алаштың мүшесі болмаған. Сөйт сол кісінің пікірі, ғалым маманның. Сонда кемшіліктері бар әрине. Бұл енді бірақ кемшіл болғанмен ескерткіш, бұлардың идеяларын әр қазақ білу керек. Сонда қазақ еркін, болашақ жарқын мемлекет болады. Тұғырлы ел болып тарихымызды түгендеп келеміз. Тәуелсіздік жолында құрбан болған арыстарды ұлықтауға мүмкіндік алдық. Бүгінгі ескерткіш соның айғағы. Композициялық мүсін Шымкент қаласының орталық саябақ аумағында орналасқан, тұғыр гранитпен қапталған. Мүсіндердің биіктігі орташа есеппен 210 сантиметр, тұғырдың ұзындығы шамамен 6, ені 3 метр. Санат Қалмырза, Ағзы Талғат Төлеубеков, Бақыт Байларов, жаңалықтар.